Қазақстан Республикасы білім беру ісінің үздігі, Ыбырай Алтынсарин төс белгісінің иегері Жанайдар Мусин атындағы Көкшетау жоғарғы қазақ педагогикалық колледжінің ұлағатты ұстазы Өмірбек Шаймұратұлы Төлегеннің зейнет жасқа толуына орай қазіргі білім беру парадигмадасындағы педагогика мен математикалық сауаттылық сабақтастығы атты облыстық ғылыми әдістемелік конференция өтті. Жиынға жоғарғы оқу орнының колледж мектеп ұстаздары студенттер жиналған. Облысты ғылыми әдістемелік конференцияға жиналғандар алдымен бірнеше аудиторияда қатар ұйымдастырылған секциялық отырыстарға қатысты. Онда қазіргі білім беру парадигмасындағы педагогика және математикалық сауаттылық сабақтастығының өзекті мәселелері, бастауыш сыныптарда математиканы инновациялық технологиялар арқылы оқыту жолдары талқыланды. Конференцияда мерейтой иесіне облыстық білім басқармасы басшылығының алғыс хаты табысталды. Бір ғана педагогикалық колледждерге арналған немесе Қазақстан Республикасындағы жүктеуіш классификатор емес, сол бойынша білім бейіні саласында математикаға арналған оқулығы ол үлкен оқулық болып есептелінеді. Ғылыми әдістемелік методологиялық бағытта жазылған оқулық, сондықтан да бұл оқулық екі рет баспадан басылып шықты. Республикадағы 144 педагогикалық гуманитарлық бағыттағы колледждерде бұл оқулық негізгі оқулық ретінде пайдаланылады. Облысты ғылыми әдістемелік конференцияда мерейтой иесі Өмірбек Шаймұратұлының білім саласына сіңірген еңбегі айтылды. Әріптестері де сөз алып мерейтой иесіне жылы лебіздерін білдірді. Өркениеттің басты мақсаты адамдарды ойлауға үйрету. Неге ойлауға үйрету керек? Себебі мынау адамзаттың барлық жетістігі ойлау арқылы жеткен, ойлау арқылы. Абайды айтады ғой. Іс шарада көптеген тақырыптар көтеріліп, математиканы тиімді оқытудың әдістері талқыланды. Мақпалай Бабина, Әлішер Шакубаев, Көкше ақпарат.